Ассалаумағалейкум достар. Бүгін видеоның атынан көргендей жалған дүние әніне разбор. Барымен және де баресіз түрлерін көрсетем. Енді бірінші орындап көрсетейін. Бекзат Құланбайдікіне ең бірінші терумен басталады. Осылай басталады. Жалған дүние, жалған екен, ақша байлық арман екен, нағыз байлық адам болу жазылмаған заң бар екен. Жалған дүние, жалған екен, ақша байлық арман екен, нағыз байлық адам болу жазылмаған заң бар екен. Дұрыс адамның талабы бары, дүние болса жаралы жаны, мейірімділік құны жоқ байлық, дейді адамның саналылары. Өмірдің басқа бағалы мәні, жаныңды алла алады әлі, уақытты сатып ала алмайды ешкім, өзің жұмылса қалады бәрі. Осылай орындалады. Үш түрлі қағыс түрінде ойналады. Әр шумаққа, екі шумақта екі түрлі, және де қайырмасында басқаша қағыс қолданылады. Ал ең бірінші жолы бірінші шумақ перебормен. Бірінші аккордтарын айтып өтейін. Бірінші аккорд, үшінші латта баре аламыз, нижняя посадка. Үшінші латта баре, төртінші латта екінші струна, бесінші латта үш пен төртінші струна. Келесі аккорд, үшінші латта баре, бесінші латта бес пен төртінші струна. Келесі аккорд, төртінші латта барен аламыз, сосын бесінші латта үшінші струна, алтыншы латта бес пен төртінші струна. Сосын келесі аккорд, үшінші латта баре, бесінші латта бес пен төртінші струна. Жалпы үш аккорд қолданылады, үш түрлі аккорд. Ал енді переборы. 5, 2, 3. Арасында кішкене пауза жасап орындалады. Осылай орындалады. Бірінші шумақты осы перебормен аяқтап бітіледі. Сосын келесі шумақ басталған кезде төрттік қағыс, төмен жоғары, заглушка жоғары. Келесі қағыс басылатын кезінде осылай келесі қағыстың төменгі несін қолданамыз, төменгі басын, сосын кішкене пауза болады. Осы кезде пауза, сосын қағыс жалғастырады. Ортада приглушка болады. Әр бойды төмен жоғары кеткен кезде приглушка қолданып отырады. Ал енді соңындағы ең шумағында қайырмасында қолданылатын қағыс. Дұрыс адамның талабы бары, дүние болса жаралы жаны. Бочка, сосын сол моментте төмен. Екеуін бірге. Бочкамен бірге төмен. Сол кезде төмен, бочкамен бірге, сосын жоғары, заглушка, төмен. Дұрыс адамның талабы бары, дүние болса жаралы жаны, мейірімділік құны жоқ. Осы орындалады. Ал енді баресіз аккордтары. Бірінші аккорд АМ, бірінші латта екінші струна, екінші латта үш пен төртінші струна. Екінші аккорд Е, екінші латта бес пен төртінші струна. Үшінші аккорд F. F-тің баресіз түрін алу үшін осы баре алатын саусақты тек сол латта бір мен екінші струнаны қысамыз. Полный баре емес, мини баре. Осылай мини баремен сосын қайтып ем. Осы ряд бойынша қолданылады аккордтар. Ал енді сол қағыстар енді орындап көрсетейін. Бірақ барез аккордта
каподастрды екінші струнаға немесе үшінші струнаға тартып орындау керек, өз дауыстарыңызға байланысты. Ал менде каподастр жоқ, тартқан кезде оригиналға жақын болмайды. Жалған дүние, жалған екен, ақша байлық, арман екен, нағыз байлық, адам болу, жазылмаған заң бар екен. Bir шумақ осылай бітеді, ал келесі шумағында жалған дүние, жалған екен, ақша байлық, арман екен, нағыз байлық, адам болу, жазылмаған заң бар екен. Заң бар екен деп бастау, сосын дұрыс адамның талабы бар, дүние осы жаралы жаны, мейірімділік мұны жоқ байлық, дейді адамның саналылары. Өмірдің басқа бағалы мәні, жаныңды Алла алады әлі, бақытты сатып ала алмайды ешкім, өзің жұмылса қалады бәрі. Қайырмасында ойнайтын кезінде тек айы мен ем орындалады. Дұрыс адамның талабы бар. Қалған F пен төртінші аккорд қолданылмайды, тек қана айым, ем осы ауысып отырады. Енді аккордтан қай жерде ауыстыру керектігін осы жерге шығарып кететін болам. Ал енді разбор ұнады деген ойдамын. Да, конечно. Егер ұнаса арнаға тіркеліп, подписаться етіп, келесіде қандай әнге разбор керек, соны комментке жазып өтіңіздер.